Бүгін өткен бағдарламалардан кейін бүгінгі бағдарламаға шығатын жеті өнерпазымыз да Сайып Құранда. Енді өздеріңіздің тәлімгерліктеріңізде болған шәкірттеріңіз деп айтсақ болады ғой өнерпаздарымыз. Жалпы бүгінгі дайындық қалай деп есептейсіздер? Енді балалардың дайындығы жалпы жақсы негізі. Қалай өтеді деген ойларыңыз бар? Қазылар алқасы қандай пікірде болады бүгін дейсіз? Бүгін пікірталас көп болады. Өткен үш термес бірге шығайын деп тұр. Әр өлкеден келген үш термесшіге көзқарас енді бірден бәрінікі. Ерке тоқтайтын кешіріңізші, ана жерде неғып отырсың мұнда? Мен Моңғолиядан өзгерісті алып келдім осында дәстүрлі әнге қатыстыруға. Өзгерістің тәлімгері мен. Алланың неғып отырсың мына жерде? Ана жақта бәрі абыр сабыр сізді іздеп жатырмыз ғой бағанадан бері. Әйгерім, мен де жақсы керек қазылар алқасы мен жеп қойдым, жақсы жүрмісің? Мен де соны айтып таңғалдым. Мен уайымдап осында келдім, тәлімгері мен өзгерістің тәлімгері. Алажар, онда былай істейік. Сіз сахнаға барып жүргізіп отырыңыз бағдарламаңызды. Әрі тәлімгерлігіңіз сол сахнаның үстінде атқаруыңызға болады. Өзгеріс туралы сізге мүмкіндік, өзгеріс туралы көп нәрсені сахнада өзіңіз айта аласыз. Біздің тәлімгерлер осында отырамыз. Жақсы, жақсы дейді. Жақсы кетті. Жақсы, жақсы кетті болсын. Байқаймын, біздің қазақ ән құмар халық. Біреу қолына домбыра ұстап, ән сала бастаса, ойдағы қырдағысы жиылып, сегіздегі бала, сексендегі шалына дейін қалмай қамалап, айтшы, айтшылап жанын жағасына келтіреді. Бір халықтың әні кетсе, әдебиеті жесір қалады. Сәні кетеді, сәні кетсе жаны кетеді. Әнді сақтаудың қамын қылыңдар. Армысыздар, ағайын. Қайырлы кеш, қымбатты көрермен. Ұлттық арна эфирінде ұлт өнерінің мықтылары сайысқа түсетін «Мен қазақпын» мега жобасы. Әйгерім, өнерпаздарымыздың барлығы сақадай сай. Әрине, енді біздің қатысушыларымыз алдыңғы бағдарламаларды көріп, өздеріне бір бағдар алып алған секілді. Бақ шабама, бап шабама, оны уақыт көрсетеді әйгерім. Ендеше ауыздығымен алысқан арғымақтай домбыраларының құлақ күйін келтіріп, бағдарлама қашан басталады деп тағатсыздан отырған қатысушыларымызды көп күттірмейік. Олай болса, біз бағдарламамызды бастаймыз. Құрметті көрермен, жоба шарттарымен таныстырып өтейік. Дәстүрлі ән, күй, терме номинациясы бойынша бір бағдарламада жеті өнерпаз сайысқа түседі. Иә, сайыс соңында қазылар алқасы топтан озған жүйрікке дауыс беру арқылы келесі айналымға жолдама беретін болады. Әдеттегідей бүгін осы топтан сахнаға кімнің бірінші болып шығатынын бізге қазір қазылар алқасы анықтап береді. Иә, қазылар алқасы дайын болса, олай болса сахна төріне алғашқы болып өнер көрсететін сайыскерімізді анықтасақ. Толғанбай аға, сізден бастасақ. Бүгін бірінші болып шығатын Естай Матабаев. Мен қазақпын мега жобасына Өскемен қаласынан күллі шығыстың аманатын арқалап келіп отырған Естай Матабаев. Дайындығың қалай? Дайындығым орынша. Қазір мен сахнадан шыққаннан кейін жауап беремін сіздің сұрағыңызға. Біраз қамығыңызды. Естай Матабаев. Шығыс Қазақстан облысы Күршім ауданы Марқакөл ауылының тумасы Естай Матабаев. Жанына домбыран сергеткен үміткер бос уақытында жастарға домбыра шертуді үйретемін дейді. Өмірлік ұстанымым еш қашан шағымданбау. Естай өз туралы жазған анкетада мен домбыраның құлағында бала кезімнен бастап еркін ойнап келе жатырмын дейді. Тіпті кішкентай балалық шағымда тек домбыраны ғана ойнадым дейді. Соған қарағанда Естайдың бала кезінде ата-анасы Естайға домбырадан басқа ешқандай ойыншық әпермеген сияқты. Алажар, сіздің де қалжыңыңыз таусылмайды екен, таусылмасын дегенмен біз Естайға сәттілік тілейміз. Thank you.
болса, жаман деп айта алмайсың, бәрі нақты ноталарын ойнап отыр. Стейден кейін қайсысын шығарып беріз? Естай бәрекелді. Қазақ тарихында алтын әріппен есімі жазылған Естай. Бір қыз бар Маралдыда қорлық айын, табиғат берген екен күн мен айын. Мұратқа ізденген жан бәрі жетпес, Дариға ай арманым көп, не қылайын. Қорланға ғашық болған Естай халқына еліне осындай үлкен мол мұра қалдырып кетті. Ал Естайға қорлан жүзігін сыйлаған сол жүзікті Естай өлгенше көзінің қарашығындай сақтап өтті. Ғалияға ғашық болған Балуан Шолақ. Балуан Шолақтың Ғалиясын көрейін деп келген жандарға Балуан Шолақ, Ғалияға Балуан Шолақтың көзімен қараңдар деген екен. Ақтотыға ғашық болған Ақан Сері, Ләйлімге ғашық болған Біржан, Тоғжанға ғашық болған Абай. Міне осындай өңшең мықты сұлулардың жалғасы біздің әйгерім. Өзіңізді астрасыл деп айтқан сияқтысыз, бірақ дегенмен біз қазір Естайдың әдемі күйінен кейінгі, я қыздар алқасының пікірін білсек. Естайдың ойыны басын өте әдемі бастады күйдің. Толғанып, өте ойлы жақсы бастады. Бірақ жоғарғы регистрға келгенде кульминацияға дыбыстары шашылып қалды. Шашыраңқы дыбыс, бір жинақылық дыбыста болмады. Кішкене күші де сәл жетін кіреме қалды. Менің беретін бағам сонда енді. Пікірімді айтайын, енді Естайдың орындаған нұсқасы Нұрғизат Лендиевтің кәдімгі елге кең танымал Ақсақ Құланның бір әдемі түрі. Енді мына күйдің бұғалығына келгенде өте әсерлі бастады, бірақ енді сағалығына келгенде шынында қағыстан жаңылғанын мен үш жерде айтайын деп отырмын. Себебі оны ертең көпшілік білет, ертең кәсіби музыканттардың бәрі өз бағасын береді тыңдарман ретінде. Сол кезде бекер сөйлемеуіміз керек, ақиқатын айтуымыз керек мейлінше. Себебі Нұрғизат Лендиевтің орындағанында мына кәдімгі тарпан қағыс үнемі өзгермей бұғалықта да сағалықта да жүріп отырады. Ол жерде қағыс еш уақытта өзгермейді. Сол осындай бір аздаған кемістігі бар бұл орындаушының. Ал енді жетістігін айтайын деп отырмын. Мына күйдің көне өзінің бір мақамын тапты деп есептеймін. Алдағы уақытта жолы болып, қазір мына көпшілік әріптестерімнің
дауысын алып, Мырзатай ағаның ризашылығын алып, ары қарай сайысқа өтуіне өз басым тілектеспін. Сондықтан бағам беретін бағам осы. Рахмет Жанғали аға. Бәрекелді, пікірлеріңізге рахмет. Я, естай, бізде тілекшіміз әрине, бірақ бағдарламаның соңында біз төрешілердің нақты шешімін білетін боламыз, әзірге сені күту бөлмесіне шығарып саламыз. Естай Матабаев, қошеметтеріңіз. Сен жаңа сахнаға шығып баратқанда ешкімге қосылатын азамат емес, бір қырып жойып сахнаны меңгеріп, ешкімді алдыңа шығармайтын деп кетіп ең, қазір неге түсіп қалдың төмен? Босадым ғой сахнадан. А, сахнадан босадым, көңіл күйің орнына түсті дейсің ғой. Дегенмен де келесі айналымға өтем деген үмітің бар ма? Әрине, үмітсіз шайтан. Үмітім бар, өтем. Арнамызға жаңадан қосылған көрермендеріміз болса, бұл мега жоба «Мен қазақпын». Біз сайысымызды жалғастырамыз. Құрметті көрермен, сайысымыздың екінші қатысушысын анықтайтын сәтке де келдік. Я, келесі болып сахнаға кім шығады екен? Қазылар алқасы. Кезек өздеріңізде. Кім болды екен, Айгерім? Я, ол Жан хан таңдап берсе, біз қазір біле алатын боламыз. Келесі сахнаға шығатын Амангелді Оқас. Амангелді Оқас, солтүстік Қазақстан облысы. Менің жетістігім қос шекті домбыраны меңгергенімдей. Қазақ пен қазақ бір-біріне домбыра сыйласа, жақсы болар. Бұл арманым дейді. Өмірлік ұстанымым Нұрғиса қаршыға аталарындай домбыраға адал болу. Амангелді, көңілің қалай? Көңілім тамаша деп айта алмаймын, толқын бар. Қазір үлкен сахнаға бірінші рет шығып бара жатқан. А, бұл бірінші қатысып отырған жобаң ба? Иә, әрине, бірінші қатысып отырған үлкен жобам, сондықтан. Амангелді, барлық қызылжарлықтар, барлық петропавлдықтар саған үміт артып отыр. Бұл мега жобадан сен келесі айналымға өтіп, жеңімпаз атануыңа тілектеспіз. Сахнада сәттілік тілейміз. Ең бастысы сасқалақтама, қорықпа. Әмин, рахмет айтқандарыңыз келсін. Амангелді Оқас, Петропавлдың намысын қорғап келген сайыскеріміз. Қошеметтеріңіз. Дүниенің мысалы ұшып өткен құс пен тең. Өмірде көрген жақсылық ұйықтап өткен түс пен тең. Атадан мирас сақылық төсек айтқан мақолың ләзім болған іс пен тең. Үлкеннен көрген зорлығың, жаманнан көрген қорлығың, ойлап тұрсаң боз балай дұшпаннан көрген күш пен тең. Ағайының көп болсай, бірлігі оның бек болсай, жамандық жер кез келсе бір-біріне сеп болсай, бүтін тұрған бұзылмай 32 тіс пен тең. Айдынды жақсы аймен тең, жомарт жігіт баймен тең, шешен жігіт түрмен тең, ақылы жоқ надандар, іс бітірмес жамандар, жүзде де болсай бір мен тең. Ұстаздан сабақ алсаңыз, алуан шекер балмен тең, саясы жоқ бәйтерек, сазға біткен талмен тең. Жаман тусай балаңыз, бұғып өскен таз бентең, қай қойлаған жігіттің кең дүние саутар ментең. Уайым шыл адамның алды тұйық жар ментең, жетесіз жаман бозбалай 90-да қаушал ментең. Жақсының айтқан ақылы қазулы сара жол ментең, жаманға айтқан ақылың ағып кеткен сен мен тең. Қас жаманның орны бар, кесекте болсай көр мен тең. Жомарты қылған жігіттің ықыласын байқасаң, толқып та соққан гүл мен тең.
айтқаның жаман жолықсай, жамандығын білдірер. Ер қадырын кетірер, оның өзі бозбалай, маңдайға біткен сор менде. Кен сор менде. Мырзатай аға, сіз осы даланың өнерпаздарын, оқымаған, дала көрген, атқа мініп, ат үйреткен, жылқы ортасында жүрген дала академиктерін жақсы көрем дедіңіз ғой. Қызылжардан келіп отқан, өзі оқымаған, шетте бір қиырда, ауылда қазақ тілі әдебиетінен сабақ береді. Сүйте тұрып осы жобаға жолдама ұтып алып келіп тұрған өнерпаз. Армангелдінің өнеріне қандай баға бересіздер? Қандай пікір айтылады екен? Енді Амангелдінің былай енді талабы жақсы. Менен жаңа дала академиктері, консерватория бітірмегендер, оқу өтіп кетпегендер дегенде мен Амангелдіні айтып отқам жоқ. Менің ойымда басқалар бар. Жаңағы осы терминің авторы Шалдың өзі бар, сол сияқты кісілер менде. Ал енді мен шынында қатты қиналып отырмын. Әттеген-ай кеше бір баланы тыңдадық, солтүстік Қазақстаннан келген. Бүгін енді екінші Амангелдіні тыңдап отырмыз. Үлкен бір іргелі шекарада жатқан облысымыз. Сол облыстан қадымғыдай сұңқардай баптап, жақсылап, әдемі көкейден шығатындай бір таланттар дәкемеген екен деп кішкенмен қиналып отырмын. Мынау Амангелдінің дауысы бар, жақсы өзі. Мен сияқты әдебиетші екен мына, Олжан сияқты. Әдебиеттен сабақ береді екен, бәрі жақсы. Бірақ терме деген өздеріңіз білесіздер ғой, бұл адамды ұйытатын, құйылып түсетін қорғасындай. Сосын 62 тамырыңды арлап шығатын, жан дүниеңді ақтаратын сондай жанр. Сөз жақсы, әуені бір жаққа кетіп жатыр, әлі піспеген әуенің. Сен өзің ана қоқайбанда қалдың, біз мына жақта қалып қалдық. Сен бізге кіріп кетуің керек. Келешекте ол сенің қолыңнан келеді деп ойлаймын. Ұлжан ханым, солтүстік өңірінде терме жанры деген кенжелеп қалды ғой аға. Сол сарапынан қараған уақытта мен Амангелдіге сондай қатты риза болып отырмын. Өйткені сол өңірде бірінші орып бастап отырған шығар деп ойлаймын, осы термені қолға алып, оған кәдімгі өзі мақам саз қойып, сол әдебиетшілдігі болса керек, осы терме жанрын көтеріп, соны сахнаға алып, солтүстіктің атынан келіп тұрғандығы. Сондықтан Амангелді, мен сізге өте қатты ризамын. Осы бағытыңыздан таймаңыз. Керісінше, сіз осы терме жанрын жандандырып, өзіңіздің соңыңыздан шәкірт тәрбиелеңіз дегім келеді. Рахмет көп-көп. Бұлар баланың бетін қақпа белін бұл дейді, сіздерге қазарлықасы алғысымыз шексіз. Амангелдінің атынан айтып қояйын. Сондықтан сіздерді күту залына шығарып саламыз, ал біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырайық. Эстраданы тым әсірелеп жібердіңдер. Дәстүрлі өнеріміз қайда қалды деп жүрген жандарға «Мен қазақпын» мега жобасы таптыртпасы сөзсіз. Дұрыс айтасыз, Салажар. Сондықтан мінеке осы жобадан жеңіс іздеп келген келесі сайыскерімізді шақырайық. Келесі сайыскерімізді қазылар алқасының көмегімен шақырайық. Үшінші болып өнер кім көрсетеді екен? Кім екен? Амандық аға? Мен қарадым, Сұлужан Әбенова. Сұлужан Әбенова. Сұлужан Әбенова. Ұстанымым үш нәрсені ұмытпау. Өзіңді құрметте, өзгелерді құрметте, және өз жасаған әр іс-әрекетіңе жауап бере біл дейді. Жамбыл облысы Тараз қаласының тұрғыны Сұлужан Әбенова. Өнерден бөлек ұстаздықпен айналысқым келеді дейді Сұлужан.
Сұлужан деп есіміңізге, түріңізге сай қойған сияқты сұлулығыңызға. Шынымен де бүкіл қазылар да, көрермендер де өнерпаздар да таң қалатын деңгейде екен. Жалпы, бұндай жобаға бірінші рет қатысып тұрсыз ба? Иә, бірінші рет. Түрлі байқауларға қатыстырдым, бірақ телевизиялық жобаға бірінші рет қатысып тұрмын. Телевизиялық жобаға бірінші рет қатысып тұрсыз дегенмен де, Әулиеата өңірінен небір сайыптан өнерпаздар шыққан, солардың жолын ізін басатын жеңімпаз сіздер боласыздар деген ойдамыз. Сондықтан сәттілік тілейміз. Сахнадан түскен соң әңгімелесетін боламыз. Ал біз Сұлужанға баршамыз қолдау көрсетейік ағайын. Бәрекелді, қолсоқ қошеметтеп, құрметтеп Сұлужанды сахнаның төріне шақырып алайық. Сұлужан негізі өнерге өте бейім жан екен. Оны қайдан байқадыңыз? Таразда өткен іріктеуде небір дәстүрлі әншілерді Сұлужан шаң қаттырып кеткені өз көзім жеткен. Енді бұл додада барлығы үздік, барлығы шаң қаптырып кетеміз деп келіп отыр. Сондықтан Сұлужан, біз сізге сәттілік тілейміз. Әрекелді сіздердің алдарыңызда өнер көрсеткен Сұлужан, баян ауыл басынан бұлыт кетпес, қиядағы түлкіңе құсым жетпес, ақ көз үйдің сұртынан шығарып сап, қош ағатай дегенің естен кетпес. Сұлужанның өзі де сұлу, әні де сұлу, аты да Сұлужан. Иә, шында да өзінде бәрі ғажаптың, көзінде ғажап әлемі дейді. Ақиқат жалғыз, қазақтың қыздарының бәрі әдемі. Солай емес пе? Алқымат қазақ алқасы, сөз өздеріңізде. Бізде жігіттер айтатын, қыздар айтатын әндер бар ғой, кейде араластырып айта береміз. Бір әдемі дауысты естейміз бе, естімейміз бе деп отыр едім. Сөйтсем, Сұлужанды күтіп жүр екенбіз біз. Сұлужанды күтіп жүр екенбіз. Шүкір Аллаға. Сұлужанның өзі де сұлу екен, әні де сұлу екен. Сонда әдемі болды. Бұл енді құда қаласа, өте жақсы әнші болады. Тек, ана Дәнеш ағын сияқты, біз Дәнеш ағын талай тыңдадық. Кейде маған, мұрза, сағындым дейтін талдықорғанды. Сағынсаңыз келіңіз дейім, домбырасын арқалық біледі. Мен айтатым, аға, бәрі жақсы. Көмбеге сал жібересі, о, ар жағына кетіп қаладан. Бірақ домбыран немі деп, сабай бересі сонша, өшіңіз қалғандай деп. Домбыран жөнді шырағым. Қалғаның бәрі жақсы. Бағдат ағамыз, өзіңізге бір ауыз, қабағыңыз түйіп отырсыз. Жоқ. А? Өзі табиғатым осылай. Ол мұқият тыңдаған кезім. Сұлужанның мына тамаша әнін тыңдады қалған екен. Баянауыл деген бұл әнді орындаудағы арғы табиғатың жетіспей тұр.
мен шынында әдемі әнді тыңдап отырмын, өзім іштей бұған қиналып отырдым, сен жеткіз алмаған сияқты болдың маған. Бұл тіпті де көркем әдемі ән екен, ар жағын сезіп отырмын. Егер де осыны тіпті де сен жеңіл-желпі орындай салдың ба, солай маған сезім бер. Енді бүгін сұлу жанның әні де, сәні де, жаны да сұлу болды. Жақсы орындады. Негіз бұл әнді ер адамдар ғана орындау керек деген міндет емес. Өйткені қазір арқа, жетісу, батыстың әндерінің бәрі қыз-келіншектерге арналған әндер, сонда қыз-келіншектер не орындайды? Сол үшін де бабыңа келіп тұрса, орындауға болады. Дескен жоқ. Сұлу жан сенсация жасап тұр ғой. Бүгін сенсация жаңалығы жасап тұр. Конкурс болғаннан кейін ұл бала болсын, қыз бала болсын, әннің нақышына жеткізсе, ол көркемдікте, әсемдікте, ұлға да қызға да теңдей жасады. Жаңа айтқандай домбыраны кішкене сұлжан сабалап ойнап кетті. Қарағандай көп салып жүрді сабалап. Бұдан да әдемілеп айтуға оның мүмкіндігі жетеді. Сондықтан әлде де дайындалса, бұл әнді ерекше айтатын. Дәстүрлі ән қазақтың бағзы заманнан келе жатқан сарқыты, жақұты, сол сарқытты сен, Сұлжан, жеткізе алғаныңа көп рахмет. Шығарып саламыз. Әдемі қошеметпен. Ал біз әрі қарай жалғастырамыз. Тазылар алқасы, кезек өздеріңізді. Кім шығады екен қазір? Қайсыларыңыз көтерісіздер? Келесі өнерпаз Дастан Қабылов. Бәрекелді, Дастан Қабылов. Ақтөбе облысының намысын қорғайтын Дастан жобада терме жанры бойынша бақ сынасады. Дастан Қабылов. Домбыра жасайтын шебер болғысы келетін Дастан Қабылов Ақтөбе облысының намысын қорғайтын үміткер. Алдағы өмірін ұстаздықпен ұштастыратын Дастан Есбайдың теріс қақпай күйімен сахнаға шығады. Дастан, қалың қалай, көңілге қалай? Білмеймін, аға, көреміз қазір. Қобалжушысың ғой сен? Кішкене қобалжу бар. Кішкене емес, қобалжу кәдімгідей бар сияқты. Дегенмен де өнер көрсету оңай емес. Қазылардың тек қана жақсы пікірін тыңдап, келесі айналымға жолдама алады деген үміттемін. Сәттілік тілеймін бауырым саған. Жақсы. Дастан Қабылов, қошеметтеріңіз. Термені орындау үшін ол үлкен өре керек. Солай емес пе, Аллажан? Әлбетте, әйгерім. Терме тұнып тұрған өсиет. Өскелең ұрпаққа қашанда берері мол мұра. Ал жігіттер сал құлақ деп термелетуге келген Дастан Қабыловты қол соғып қошеметтеп құрметтеп, сахнаның төрінен орын беріп, тамаша үніне құлақ түрейік. Қандырар қиядашыңның басына төмен қарай жылысы сылдыра баққан бір бұлақ ебір жандар өткен жоқ дүнияны қуалап ебілгіштер өткен жоқ ойлаған ойға жете алмай адасқан аңдай тұмалап есәйгелер өткен жоқ ай жорға мінген құмарлап қаршыға салып қызылға әр нәрсені құмарлап е арулар өткен жоқ ақ қайыңдай бұралған кесе көйлек түрі жарасып бойға шұбалған қос бұрымдық бұлаң шаш аш белінен оралған сөйле сөйле қызыл тіл осындай жерге келгендең айтың даушың шықсын ей құмардан ей ай о екі жақ домбыраны сөйлеткен сегізде перне қонсаусақ шығанаққа су қонаға
байдыңды күлге қу қонақ, есенді елге би қонақ, атаннаға қыз қонақ. Оралың барда ойнап қал, қызығың барда қиқу сал. Өтеде шығарай дүние бо, қай кемеде зырғанап. Әнекей де мінекей, сөйлейін деп ақ келатыр. Тілменен жап көмекей, сөйле де сөйле көмейім. Сөйледің неге айтемейін, ағалар аңсай келгенде, құрылылар қоштай келгенде. Көңіліңді сөзбен келбейін, астыма мінген көгіденен. Күндердің күн айып болғанда, аяғын тастар көлденең. Сен көлдің жайын сұрасаң, жағалай қонған елменен. Елдің де жайын сұласаң, әдем аяқ сұлу қыз асып бір туған ерменен. Қоназбайдың жағалы, Еразбайдау ағалы. Ерлер мінген аттарлай болады екен тағалы. Шырайынды шығармас, қатынның болсау жаманы. Қапияда сөз таппас, жігіттің жаман доғалы. Өлтірсең де жоқ дейді ау сол жігіттің әй, обалың. Мен дастанның орындауына өз басым көңілім толды. Мынау қазақта сөз бар ғой, Қуаныш мырза. Баласы бәйге шапса, үйде ата-анасы тақым қысады дейді. Ұстаз отыр дастанның, тәлімгер отыр. Бүгін біз Айгүл ханым екеміз ата-ана болып тақым қысып отырмыз бұл жерде. Өнерпазымыз Дастан Қабылов сахнадан тұр табылып, ал ағайын, қошеме тұрайық жабылып. Оп, бәрекелді. Ашы, біздің Айгерім әжептәуір ақын екен ғой, мен білмей жүрсем. Мен қазақтың жобасына келгелі осындай бір өзімнен өнерлер табылып жатыр. Мырзатай аға, алтын домбыра айтысына апарып қосасыз ғой, деймін осы Айгерімді. Қосу керек болса, қосамыз Құда қаласа. Оқыстан алтын домбыраны алып кетіп қызық болып жүрмей ме екен? Кейде ондай болады, тосыннан келіп іліп кететін. Бермесін тартып алатын, Құда қаласа, өзім бір екі рет жаңағы сабақ беріп, баптап апарсам, бәйгеден келеді деп ойлаймын. Мәне, бәрекелді. Міне, көрдіңіздер ғой. Менің алғашқы ұстазым. Айтыстағы алғашқы ұстазым Мырзатай Жолдасбекті мақтанасың ғой. Бетке қойсаң бедел, алғасысаң айбын Мырзатай ағайдай. Менің ұстазым болса, онда мен бақытты боламын. Ой, айналайын. Сөзіңізді дұрыс деп ойлаймын енді. Жақсы. Мына мен дастан туралы. Өзі де бір дастан сияқты жігіт екен. Әдемі. Біз енді бұл термені ана Айгүл Елшібаеваның орындауында тыңдап үйреніп қалғанбыз ғой. Ол Айгүл дейтін пері сияқты кейде арқаланып кетеді. Осы жан жағына алақтап жұлақтап қараған кезде Ғарифолла ағамыздың өзін көргендей болатынбыз. Ал мен ойлаймын, мынау дастан өз қадерінше мінсіз орындады бұны. Көп жасап. Мен мына Ақтөбе өңірінен дастанның келіп тұрғанына қуанып тұрмын. Неге десеңіздер, осы жаңа Мырзатай ағамыз айтып жатыр ғой, осы Ақтөбе өңірінде соңғы уақыттары мына терме айтатын, жыр айтатын қыздар жағы басымырақ болып кеткен болатын. Жаңа Айгүл Елшібаева, Гүлмарыс, Ырысты Сүлейменова, Фируза Нарманова сияқты сондай бір қыздар бар. Мына дастан сол қыздардың ізін басып келе жатырған шәкірті ғой деп ойлаймын. Гүлмарыстың не солай ма? Қуаныштымын дастан. Мына өте жақсы орындап шықтың, әдемі орындап шықтың, өзіңе лайық орындап шықтың, әлі жассың. Өсе келе сенен жақсы үлкен термеші, жыршы шығады деген ойдамын. Өте жақсы алғансың, мектепті сақтағансың, сондықтан өзіңе алдағы уақыт үлкен табыс тілеймін, сәтті болсын барлығы. Амандық аға. Бұл Наурызбек деген кісіні көргенмін бала кезімнен. 5 жасымнан бері қарай білем, 25 жасыма дейін көрдім. Сосын өзіңше бір көркемдеп әдемілеп айттың, алда да талай сындар бар. Бүгінше мүмкіндігі болатын болса, бұл інімізді алға қарай сүйрейік деген ниет. Мінекей, дастанның өнеріне де тәнті болдық, қазылар алқасы да жақсы пікірін білдірді. Олай баса біз дастанды көрермендердің қошеметімен күту бөлмесіне шығарып саламыз.
жоба біткенше әрбір балаға жүрегіміз ауырып, осыдан шыққан кезде жүрек ауырын ұстап шықпайық. Жоба біткенде. Назарларыңызда мен қазақпын мега жобасы. Келесі болып сахна төріне кім шығатын бізге қазір қазылар алқасы анықтап берсін. Қазылар алқасы жеребені көтеріп тартады кім екен? Қазір шығатын Нұржан Сарқанбаев. Бәрекелді, Сарқанбаев Нұржан. Сарқанбаев Нұржан. Дәстүрлі өнермен қатар қол күресіде қатар алып жүрген Нұржан Сарқанбаев. Ол қыздарының домбырасы дәстүрлі әнімізді әуелетіп отырған көру басты арманым дейді Нұржан. Нұреке, қалыңыз қалай, көңілге жақсы ма? Тамаша. Бүгінгі жобаға байқасам ең үлкен өзіңіз сияқтысыз. Жеңіске деген үмітіңіз қалай? Енді бақшабама, бақшабама дейді. Енді осы сайыста келесі айналымға өту өзіме сенімдім. Бұл бәрекелді. Біз де түріңізге қарап отырмыз. Сеніміңіз, үмітіңізді ақтасын. Тек қана сәттілік тілейміз өзіңізге. Нұржан Сарқанбаев, Керекуден келген үміткеріміз, қошеметтеріңіз. Бәрекелді, Нұржанның өнері іріктеу кезінде көзге көп түскен еді. Онда қазылардың да жанарына жақсы жағын байқатсын деп тілейік. Біз сізге сәттілік тілейміз. Тұлпар шаппай желденген соң, жер шаңдатпай қалмайды ау жел келген соң. Несіне өнерімді аянайын, алдыма халқым қалап сөз берген соң. Айтпайды ақыл сөзді ау ақым бекер, өнегі қылсаң халық нақыл етер. Дүниенің мысалы ай баспа кезек, әркімде баспалдақтан басып өтер. Басыңнан бағың тайып кетсе дәулеті, қасыңнан жаттай болып жақын кетер. Басыңа ауған желдей қайт оралсай, қасыңа өзі келіп ағақ ей, ей жақын етер. Өлген соң арыстаннан тышқан артығы, білімсіз достан зәріп дұшпан артық. Қолына кей жаманның гауһар түссі, бағасын бер алмайтын мыстан артық. Жабыны жауға мінбе жал декен деп, жаман мен жекжат болма мал декен деп. Жаман мен жекжат болсаң мал декен деп, ауырсынба көңілім қал декен деп. Айналайын ағайын елге тамыры, теңге берсең көбейеді өңшің тамыр. Басыңнан бағың тайып кетсе дәуледі, қасыңнан тауып алшай яғақ ей, ей емге тамыр ей. Мал кетсе туыс кетер, құда кетер, артыңнан ағайының өсе кертер. Досты гүл, туысты гүл, танысты гүл, қасыңнан ағының де ода кетер. Басыңнан бағың тайып қырын кетсе, аузыңа түсе тұғын асын кетер. Тыңдаушығай әрбір сөзімі мән жүргілер, ойлағанға ой салып қасыр етер. Дүниенің опасы жоғы ойлағанға, надандар ақыл менен ой табармай. Дүниені сол бір адам болжар етіп, өмірге екі келіп қайт оралсай. Арадан ажал жеткен тереледай, өзі кетіп қалмай ма жері елей. Артыма бұрылып ай бір қарасам, дүниемнің бекерлік ай яғақы. Ей, біліне дайын.
алдыма бұрылмай бір қарасам, дүниемнің бекерлік аяға ғей біліне дайы. Қобалжу басымырақ болған сияқты. Мүмкін тәлімгер Ерлан Рысқалидің қасынан табылмағаны да бұл жерде үлкен Нұржанға сын болып тұрған шығар. Бәрекелді, Нұржан өзі Семейдің тумасы, Павлодарда тұрады екен, жұмысының бәрі Алматыда екен, бар туысқандары Өскеменде екен, өзі мен қазақпен мен Астанада жүр. Нағыз сері осы жігіт-ау деймін, бүкіл даланы қаланы аралап жүретін серуенді салып. Ал қазылар алқасы кезек өздеріңізді. Ең біріншіден жақсы адам қартайса дейтін өлең емес мынау Майлықожаның. Қалмайды тұлпар шаппай желдегенсің, қалмайды жер шаңғытпай желгілегенсің. Несіне өнерімді аянайын, алдыма емес, алдымда қалғым қалып сөз бергесің. Айтпайды нақылиқат сөз ақын бекер, өнеге алса қалық нақыл етер. Бұл сөзім тыңдаушыға тәсір етер. Тәсір деген түркі сөз, тәсір, әсер етер яғни. Мына білмей отқан адамдар емес, біздер соның жаңа ғана өлең түгіл жатқа білетін болғасын жерде жаңа қателеріңді. Майлықожаны кәдімгі осы қазақтың қазынасы ретінде қадір қасиетін өте биік көретін сондай ақынымыз, жырауымыз болғаннан кейін оғысының сөздерін жаттап өстік. Ана өлкенікі, мына өлкенікі демей, сондықтан да соқыртауқа бәрі бидай дегенді қою керек. Бағдат аға, сіз жалпы жуас термелерді жақсы көресіз ғой, дейді ме? Еші асау термелерді тыңдаған кезде не болды, соғыс бұл көтейін деп жатыр ма деп? Жоқ, біз үйренуге келдік. Кейбір нәрсенің біз жақта жоқ ондай жанрдың, мына терменің сондай бір түрлері бізде сәл кемшілірек. Біз осындайлар жуасырақ термен тыңдап үйренген халықпыз. Соған мынау маған майдай жағып отыр. Нұржан, осы мен бір өз іздеп отқан әнші мекен, даусы жақсы. Сөз анық, бірақ Майлықожа Нұржан сенің қолың емес. Сен Майлықожаны танымайды екенсің. Майлықожаның сен бүкіл әннің, оғысының әуенің рухына ішіне кірмеген екенсің. Сен өзің Семейде туыпсың, арқада өскен арқаның жігітсің, арқаның ұлы мектебі бар ән айтатын. Сен бір жарқатып бір ән айтып бересің бар арқаның әнін. Өзің сүйіп айтып жүрген әнді. Ал бәрекелді, мынандай мүмкіншілік екінің бірінде туа берме, ейді Нұржан. Кел ортаға кеш. Толығырақ бағаласақ деп сол үшін мен әдейі сұрап отырмын. Ап, бәрекелді. Ән салсаң өзімдей сал жаным деймін, осы әнім алталашқай. Әлім деймін кешегі 500 қызыдың ортасындай ән са шырқатып сала жүрген әлім деймін ой. Әттеген ай, әттеген ай, әттеген ай, сөздерін шатастырып атқан сияқты. Әнім деймін ай, шіркім ай. Барады үркер абап жазға таман жүгірдім, молыта қалап қазға таман. Байлаулы қол аяғым жатса дағай домалап бара жатам. Қазға таман ай, шіркін ай. Халалалилау, халалалилалалилалалилалау, халалалалилалай. Ағау, хаулилалилалай. Қазға таман ай, шіркін ай. Ағашы керек өдің селдіреген қалқаның, шай көйлег ай, шелбіреген.
Aynağan şan ayakta Qağaş ayday közünlen Aynalayan Müldüregen ay Şerken ay Halalalilav Halalalilalalilalilalav Halalalilalay Haqav Haqav Lilalilalay Öldüregen ay, şerken ay. Köngülünüzden çıktı mı Mırzat ayağa? Çıkkan da kanda köngülümden çıktı. Ab bari geldi. Nurcan, sizge de ülken rahmet. Эфирде дәстүрле әнші, күйші термешілердің басын бір арнаға тоғыстырған «Мен қазақпын» мега жобасы. Бізде соңғы екі үміткер қалды. Ал қазір алқасы. Шерікбай өзгеріс Монголияда. Бара келді. Шерікбай өзгеріс дәстүрлі ән номинациясы бойынша қатысып жатқан өнерпаз. Өзгеріс Шерікбайұлы. 2000 шақырымды артқа тастап, Монголия Республикасы Баян өлгей аймағынан ата мекенге домбырасын арқалап келген Шерікбай өзгеріс, өмірдің әр сәтінен сабақ алу менің өмірлік ұстанымым дейді. Есіміңе бүгінгі сай өнерің өзгеріс жасайды деген ойдамыз. Е, аздап қобалжу бар, бірақ сол қобалжуды жеңуге тырсам, барлық салам. Сенің жүрген жүрісің менен өз-өзің ұстауыңда мен қобалжу көріп тұрған жоқпын. Киген киімің бір жан салдың, ақан серілердің стилінде киінген екенсің. Сол кісілердің жолын берсін, биіктен көрдің өтілектеспін. Сахнаға шықта барлық қазыларды таң қалдырып, көрерменді таң қалдырып, мега жобаға ерекше бір өзгерсеңіз, өзгеріс бауырым. Тырсам өзгерсеңіз. Сәттілік тілеймін өзіңе. Алтайдың арғы беті Монголияның Баян өлгейінен қатысып отырған өзгеріске қошеметтеріңіз. Есімі өзгеріс болғанмен өнерінде де, қазақ елінде де ешқандай өзгеріс жоқ өнерпаз. Мына қызықты қараңыздар. Бүгінде ай алла жармырза. Дәл бүгін өзгерістің тәлімгері мына менің жанымда тұрған менің әріптесім алла жармырза екен. Қошемет көрсетіп қояйық. Яшын мен өзгерістің тәлімгері. Мен өзгерісті сол жаққа барып арнайы тыңдап алып келдік Мырзатайға. Ол жақта енді өте қызық болды. Мен сіздерге азынаулақ айтып берейін, ол жақта болған дүниені. Біз қосағашты өткізіп болып Ресейден Монголияға қарай өттік. Монголияның шекарасына жеткенде машинаның сыртында мен қазақпын деген жазу бар үлкен. Сол жазуды көрді шекараға келгенде шекарашылар. Ал мыңдаған машина сол жерде кезекте тұр екен шекарадан өтуге. Бүкіл қазақ бізді көріп қуанып, біздің отанымыздан, біздің ұлы отанымыздан, үлкен елімізден келе жатыр. Мен қазақпын деп қазақтар келе жатыр. Өткізіңдер деп кезекті бұзып, алдына бізді шығарып өткізіп жерді. Ары қарай өтіп кете бардық. Барбек бүкіл халық қуанып, шашуын шашып күтіп алды. Барғаннан кейін бізге айтты, біз сіздерді осындай ғимараттың ішінде өткізбейміз біз жобамызды. Біз далада өткіземіз деді. Біз даланың қазақтарымыз, далада өткіземіз, көресіңдер деді. Аң-таң боп машинаның ішіне отырып біз кеттік. Бай өлкеден 70 шақырым жерде Самбығарып деген тау бар екен. Төбесі Самбығарып таудың шыңы қарлы шың екен. Соның етегінде алтын сөксе деген қазақшасы алтын тостаған деген жайлау бар екен. Жігіттер қыздар шығып кезек-кезек ән айта бастап еді. Ана жақтан бір әжеміз қолына бөстегін сүйреп алып, сырмағын сүйреп алып келе жатыр. Ана жақта бір екі ақсақал кезек-кезек бір-бірінен шақша сұрасып, шақша атысып, қолдарына таяқтарын алып, әңгімелерін соғып, сақалдар белуарынан келеді. Кеп кезек-кезек алдына отырып жатыр. Тау-таудан, сай-саланың арасынан атпенен шауып-шауып келіп жатқан қойшылар, малшылар. Ана жақта қазанда ет пісіп жатыр. Сол жерде өткен өзгеріс міне таңдап алған өзгерісіміз қазір сіздердің алдарыңызда тұр. Қазір өнерін көресіздер. Ал мен әрине өзімнің әріптесіммен өзгеріс сіздерге сәттілік тілеймін. Ал өзгеріс. Сәттілік.
жақын таудан асып шапақтап қызыл алтын нұрын шашы бақшаның қараңғы соғу болған шақта ағырып табыса да өңшен қашып оз үйден таң алдында күйеу шығар артынан қалар жарай бетін басып мойнына ақ білекті арта салып айырлар аттандырып амандасын келгенше енді айналып кім бар кім жоқ үй қалқа тіліңдеп кел аузыңды ашып тісіңмен сар мойының жәудіресін тіліңмен үй жан шөлінді ойғандырасың ақ сұңқар алма мойын шәһризада көңілімде әр уақилау қалдырасың салдыр теп сал күреңмен келгенімде кіргізбей босағаңды ау талдырасың айбат пен сотқа кірген прокурордай шашыңа таққан шолпың салбырасың ай жарық терезеңнің дәл түбіндей төсектен сүмбіл шашың салбырасың шаңышқан ұясынан балағаздай қалқата екі көзің жәудіресің алалали лай лилалали лай халалали Өзгөрс келе ғой, қасымызға кел. Әйгерім, өзгөрстің әнін түсіндің ғой. Тым батар кешке жақын таудан асып, шапақтап қызыл алтын нұрын шашып. Ақшамның қараңғысы болған шақта ақырып табысады өңшең ғашық дейді. Келгенше енді айналып кім бір кім жоқ, ей қалқа тіліңді бүл аузыңды ашып дейді. Сің мен сары мойын жаударасың тіліңді. Қайталай бермес, адам зорға шыдап отқан дейді. Мырзатай аға. Әйгерім бәрін түсіндір, бірақ жерін түсінбей тұрмын дейді. Соңғы жағында қалау. Халала дейділе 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 деген жерін түсінбей тұрмын дейді. Ол ол жерде гап бар ол дейді. Ал енді шырақтарым, мен қазақпын дейтін ұлттық жобаның ел аңсап, сағынып ұшырасып отқан жолығы отқан жобаның іздегені осы өзгеріс. Құбылтқанда да бәріне келіп тұр ғой даусы. Өш жерде Біржан атам, Ақан сері Мәди ұлылардың бәрі көз алдыма келді. Елестеттім, өлі құлағыма келді. Бақыт бол шырағым. Бақ шіркін. Толғанбай аға, естуімше өзгерістің әкесі Моңғолиядан барып Жәнібек Кәрменов Қазақстанға алып келіп, осында Қайрат Байбосынов ұстазынан сабақ алған дейді. Ол бір 90 жылы болса керек. Дұрыс айтасыз, енді Шерікбайды сыртынан білеміз, әнін естідік. Барлық үлкен мектеп бүрген әкесі. Сондықтан кейін міне өзгеріс жалға батыр. Өзгеріс енді Моңғолияда тұрса да, жаңағы отырған отырысы, домбыра тартысы, ән айту жағынан үлкен мектеп көріп отырғандығын айтпай кетуге болмайды. Қазақстанда білім алып жатыр. Жаңағындай кәсіби дүниесі домбыраны ұстағаннан ақ көріп жатыр. Енді шама деген үлкен күрделінің бірі, шаманы шамасы келген айтады деген де сөз бар. Шаманы Қали Байжанов орындаған кезінде дүркіретіп, Бекболат та тасқа таңба басқандай қып халықтың көңілінде қалдырды. Одан кейін Ербол Айтбаев деген жаңағындай
үлкен қоңыр дауысты азаматымыз әдемі орындады. Бұл өзі кәдімгідей үндіз дейтін ән, кәдімгідей үлкен қою дауыссыз дейтін ән екінің бірі айтпайды. Сондықтан да өзгеріс сияқты ұлдарымыз 5 жылда 10 жылда бір шаман айтатын ұлдар осылай туып тұру керек бізге. Тамаша. Бәрекелді пікірлеріңізге қазылар алқасы. Рахмет. Өзгеріс құтты болсын. Жақсы пікір айтып жатыр қазылар алқасы. Соңы да жақсы болатын сияқты мен де қуанып тұрмын. Ал өзгеріс, біз сені дәл осы әдемі нотада күтіп өлмесе шығарып саламыз. Міне достар, бүгінгі топқа түскен үздік жетіліктің соңғысы сахнаға шығуға әзір. Сонымен сахна төрінде Алмаз Жетібаев. Алмаз Жетібаев. Қарапайым болмай, ұлы болу мүмкін емес деп өзін қарапайымдылыққа баулайтын Алмаз Жетібаевтың ұстазы Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, әнші, күйші, термеші Батыршева Рухия. Қазіргі таңда Алмаз Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясына оқуға түсуді мақсат етіп отыр. Маңғаз Маңғыстаудың даласы сырға толы. Сол сырды Алмаз бүгін бізге қос шекпен жеткізіп бере алар ма екен? Көрелік. Я, көрелік, бірақ менде тағы да бір ақпарат бар. Аллажар мырза, Алмаз сахнаға шығар алдында тойып шұбат ішіп алады екен. Сонда Алмаз қазір сахнаға шығады ғой. Алмаз сахнаға шыққан сайын тәлімгері далада түйе жетектеп жүре ме? Әй, тәлімгеріне жаным ашиды. Түу, Аллажар мырза, сіздің де айтпайтыныңыз жоқ. Әйгерім, онда кезек Алмазда. Не, қобалжы бар ма не? Қобалжы бар, әрине сахнаға шығып, үлкен сахнаға. Бір түрлі, сен бір жарысқа қатысып келе жатқан адам емес, жай ғана қонаққа келе жатқан мына сияқты келе жатырсың. Сәттілік тілеймін өзіңе. Барлық маңғыстаулықтар саған үміт артып отыр, сондықтан күйді барынша орындап, Маңғыстаудың сенімін ақтап, биіктен көрінуіңе тілектеспін. Қалай сахнаға шыққанда жарам деген ой бар ма? Жалпы жарам деген ой бар. Бәрекелді. Олай болса сәттілік болсын саған. Қошеметтеріңізді аямай отырайық. Алмаз Жетібаев. Қараңызшы, Аллажар мырза. Өзінің тегі айтып тұрғандай, Алмаз Жетібаев. Жетінші болып өнер көрсетіп жатыр. Жеті деген Қазақта киелі сан екенін баршамыз білеміз. Тағы да бір айта кететін жайт. Дәл бұл жобада 18 бен 40 жас аралығындағы өнерпаздар өнер көрсетеді. Және сол жас аралығында біздің Алмаз бұл додадағы ең кішкентай еркесі деп айтсақ болады. Алмастың Маңғыстауда өнер көрсеткен іріктеу кезеңінде мен де болдым, өз көзіммен көрдім. Тіпті қазылар алқасының арасындағы болған үлкен пікірталасты да өз көзіммен көріп, құлағыммен естідім. Бұл әлі жас қой. Бұл ертең барып не көрсете алады? Ертең біздің абырой атағымызды қорғай ала ма деген сенімсіздіктер қазылардың арасында да болып жатты. Бірақ барлығы бір жолда келісіп, шынайы тума талант ол мейлі 18 болсын, мейлі 25, мейлі 40 болсын, бар мүмкіншілігін көрсете алады деп үлкен үміт артып, үкілеп тұрып жіберді. Алмасқа енді бізде шынайы сәттілік тілейміз. Жас болсаң да мықты екеніңді дәлелдей біл. Көрсет қазылар алқасына, көрсет елге, қазақ өнерін шынайы арқалап, қазақтың аманатты болған дәстүрлі құнды дүниелерін арқалап жүргеніңді бүгін көрсет. Сәттілік тілейміз. Алмаз Жетібаев, қошеметтеріңіз.
жас өнерпазымыз сіздерді таңғалдыра алды ма? Айгүл ханым, сізден бастасақ, пікіріңізді білдірсеңіз. Күйді бастағаннан өте сондай әптеп бастағанна мынау бипаздығы күйдің сырбаздық мінезін өте әдемі берді. Өте әдемі берді. Өзінің, я, маған өте ұнады. Тек сәл мынау орта тұсына келгенде мынау жастыға әсер етті ме, сабырлықтан сәл айырылып күйді кішкене темпін өзгертіп жіберді бастағандағы сабырлығынан. Сәл жоғалтып алды. 18 жас қой енді, 18. Жос, сол албырттығы өзінің жастығы әсер етіп тұр. Негізі өте жақсы шебер кеші болайын деп тұр екен. Қол алысы маған өте ұнады. Жарайсың. Жанғали аға, кезегі өзіңізді. Мына орындаушымыз өте бір терең. Ана жаңағы Сержан ағамызды тыңдаған, Сержан ағамыздың арғы жағындағы Мұрат Өскінбаев, Шамғұлдардың қағысы бар. Сондай бір кербез, ерке. Мына Амандық ағамыздың домбыра шерткен мен өзім әлгі сұлу қыздың шашын сипағандай, бұрымын сипағандай бипаздайды деп айтушым. Сол айтқаным келін кіреп тұр. Енді аздаған техникалық кемістіктері болатын болса, дыбыстың сапасына келгенде, жа басқан кезде өзі де сезіп отырған шығар. Оның бәрі болашақта жөнделеді деп ойлайым. Үлкен үміт күтем, ақ жол болсын. Міне Алмас, меніңше саған қорқатын ештеңе жоқ. Тіпті қазылар алқасының көтеретін таяқшасында қатты ойламай қоюға болатын сияқты. Ал Алмасы, сіздердің қошеметтеріңізбен күту залына шығарып саламыз. Көп рахмет Алмас, өнеріңіз үстем болсын. Айтып жеткізе алмас, сахнада үлкен қобалжу болды. Мұнда үлкен жобаға қатысып, әділғазылар алқасының алдында күйіні оны емес, әнді қобалжылып тұрды. Осымен бүгінгі сайысымыз аяқталды. Ал қазір алқасы, қатысушыларымыздың көрсеткен өнеріне сай айтқан пікірлеріңізді естідік. Көкейімізде тек қана жалғыз сұрақ бар. Келесі айналымға кімдер өтті екен деген? Арина Егер, кімнің бұл үріктеу кезеңінде жолы болып бағжанады екен? Сахнаға дәстүрлі ән аталымы бойынша өнер көрсеткен үміткерлерді шақырамыз. Шерікбай Өзгеріс және Сұлужан Әбенова. Ал құрметті қазылар алқасы, келесі кезеңге өтетін өнерпаздың тағдырын сіздер шешесіздер. Қолдарыңыздағы таяқшаны көтеріп, кімді өткізетін, кімді өткізбейтінін сіздер білесіздер. Кезек өздеріңізді. Шерікбай Өзгеріс. Бір ауыздан жасыл. Өзгеріс, біз сені құттықтаймыз. Алла жарымызда мен сізді де құттықтаймын. Сұлужан Әбенова. Жолда балда, қошеметтеп қойыңыздар, бәрі келді. Сәттілік тілейміз. Қазылар алқасынан ештеңе сұрап қажеті жоқ сияқты, барлық өз пікірлерін бағана айтқан. Сахнаға күй жанры бойынша өнер көрсеткен өнерпаздарымызды шақырып алайық. Алмаз Жетібаев, Естай Матабаев. Қос өнерпазды ортаға шақырып алайық. Бәрі келді. Әйгерім, меніңше қазылар алқасы Алмаз Жетібаевқа көп ойланбайтын сияқты. Алмаз Жетібаев. Бір ауыздан Алмаз келесі айналымға жолдама алды. Құтты болсын. 18 жасар өнерпаз. Естай Матабаев. Төрт қызыл, төрт жасыл. Мұрзатай аға. Мұрзатай аға, сіздің екі дауысыңыз теңде теңге оқып қалды. Түңіліктеріңіз бен түндіктеріңіз екеге бөлінді. Мен алған жамбыл жер осы деп. Мұрзатай ағамыз жақсы пікір білдірейін деп отқан сияқты. Енді
Мына қатар тұрған екі жігіт салыстырсаң, әрине алмаз әлдеқайда биік. Бірақ мен енді бәрінен жасым үлкен ғой. Сонша жерден талаптанып келген баланың мен қалай жолын кесемін? Сондықтан мен тағы бір даусымды қосып бердім осы балаға. Бәрекелді, құтты болсын. Екі күйшінің екеуі де келесі айналымға жолдама алды. Ал жігіттер, келесі айналымға өткендеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Біз сіздерді көрермендеріміздің керемет қошеметімен шығарып саламыз. Құтты болсын жеңістерің. Сахнаға терме жанры бойынша өнер көрсеткен үміткерлер шақырылады. Нұржан Сарқынбаев. Дастан Қабылов. Және Амангелді Оқас. Жүйріктерді қарсалай, қошеметті аямай, қымбатты көрермендер. Олай болса қазылар алқасы Нұржан Сарқынбаевтың келесі айналымға өте ме өтпейтінін білсек. Бағдат аға, әттеген ай, өкінішті. Бесте үш. Бес қызыл, үш жасы. Өкінішті. Дастан Қабыловтың. Дастан Қабыловтың. Амандыға аға. Амандыға аға. Мінеке бір ауыздан. Барлық қазылар алқасы бірден жасыл көтеріп Дастанды келесі айналымға өткізді. Дастан, жеңісің құтты болсын. Келесі айналымда да жақсы өнер көрсететініне біз де сеніміз. Амангелді Оқас. Үшіміз отырған дұрыс. Жүріңізді мұқты отырды бізді. Отырымыз керек. Ультрасаңыз. Бәрі келдім. Айгерім, бір қызыл қалғаның бәрі жасыл ғой. Иә, біз Амангеліні құттықтаймыз. Сонымен Амангелдіге де қазылар алқасы мүмкіндік беріп келесі айналымға жолдама берді. Амангелді, құтты болсын жеңісің. Енді сен келесі айналымға қайтадан келгенше біз сенің амандығыңды тілеп отырамыз. Ал жігіттер, сіздерге сәттілік. Біз сіздерді көрермендеріміздің қошеметімен шығарып саламыз. Осымен бүгінгі сайысымыз өз мәресіне жетті. Алуан жүйрік аламанда бақ сынасты. Келесі айналымға жолдама алған жүйріктерімізді шын жүректен құттықтаймыз. Иә, сайыс болғаннан соң жеңіс пен жеңіліс қатар жүретіні анық. Әрине айгерім, бұл дода, бұл сайыс, бұл бәсеке. Сондықтан да кіл жүйрікте кім жүйрік ең мықтысы ғана жеңіске жетеді. Қалғандарына мұңаймаңыздар дегіміз келеді. Ал жеңіске жеткендерді тағы да құттықтаймыз. Әр жексенбіде ұлттық арнада жүздескенше ағайын. Амандықпен жолығайық.